Кедендік бақылау бекетінде енді ешкім табанынан таусылып, бұрынғыдай бірнеше күн сарп етпейтін болды. Астана кедендік рәсімдеу орталығы бір терезе қағидатына көшкелі бері құжатты рәсімдеуге 3 күн емес, небәрі 2 сағат кететін болған. Бүгін сенаторлар осы орталықтың жұмысымен танысып, кеден бекетінің қызмет көрсету сапасына, ондағы жаңа әдістерге жоғары баға берді. Мұнда экспорттық, импорттық операцияларды өткізу мәселесі бір жолға қойылған. Осы орталықтың тәжірибесін өзге өңірлердегі кедендік орындарға енгізу қажет дейді сенаторлар. Әрі таяуда парламентте қаралатын кеденнің жаңа кодексіне енгізілетін ұсыныстар елеп екшелді. Болашақта толықтыратын мәселелер бар. Қазір осы кеденде қызметкерлер бізге біраз осы мағлұмат берді. Осы бізде күзде кеденнің кодексі қабылданады. Сол мәселеге сол жерде біздер көп нәрсені ескеріп, депутаттар ұсыныс енгізеді деп есептейді.